Адамды білгің келсе, оны ашуландыр. Адам ыдыс секілді. Іші неге толы болса, соны төгеді. Қырандармен бірге ұшу үшін, тауықтармен дос болма. Мен істей алмаймын дегенді ойдан шығарып тастау керек. Біреуі істесе бәрі істей алады. Ешкім істей алмаса, онда сен бірінші болып істеуің керек. Адамдардың тастай қатты жері де, мақтадай жұмсақ, нәзік жері де жүрек. Тіл жүректің айтқанына көнсе, жалған шықпайды. Ақылдың тілін алса, жүрек ұмытпайды. Біреуге риясыз сену, оның қолына өз еркіңмен өткір қанжарды ұстатқаның. Қанжармен ол сені қорғауы да мүмкін, бауыздауы да мүмкін. Үнемі кешіріп, ұзақ төзген адам, бірақ сәтте аяқ астынан және мәңгілікке кетіп қалады. Жалғыздықтан ләззат алу үлкен дарын. Қиын ба, ауыр ма, күлімсіре. Сен тірісің ғой. Тірі болсаң, әлі бәрі алда. Қиын уақыттарда қасыңызда кім болғанын есте сақтаңыз. Сіз сүйіп, ол сүймесе, жіберіңіз. Сіз сүймей, ол сүйсе, тағы да ойланыңыз. Сіз сүйіп, ол да сүйсе, махаббат үшін күресіңіз. Сен үш жолмен ақылдырақ бола аласың. Тәжірибе жолы, бұл ең қиын жол. Еліктеу жолы, бұл ең оңай жол. Ойлану жолы, бұл ең ізгі жол. Адам бойындағы бағалауға лайық қасиет ақыл емес. Қайта сол ақылды басқаратын қасиеттер. Мінез, жүрек, мейірімділік, таза ой. Адам өз ойының жемісі. Не ойласаң, сол болады. Тіпті 100 талпыныстан кейін де үмітті үзбеу керек. Себебі 101-ші өміріңді толықтай өзгертуі мүмкін. Мәңгі лаулап жану үшін ғаламда, үлкен бақыт табу үшін ғаламда, үлкен болып қалу үшін ғаламда, үлкен арман керек екен адамға. Мына өмірде, жүрегіңде, бойыңда ыстық қан барда, болмысты да, болмасты да, болады деп арманда. Ынта болса, адамның қолынан келмейтіні жоқ. Өз жолыңды тапсаң, оның соңына дейін жет. Бірінші өзіңді жеңе біл, сосын мыңдаған жеңістерге жетесің. Егер сіз болашағыңызды білгіңіз келсе, бүгін не әрекет жасап жатсыз, соған қараңыз. Кім қаласа, амалын табады. Кімнің қалауы жоқ, сылтауын іздейді. Адамдар айтады, көкең болмаса, көтеріле алмайсың деп. Даналар айтады, адамға сенгеннің 2 көзі шығады, Аллаға сенгеннің 2 бүйірі шығады деп. Ақылмен арыстан да ұстауға болады, ал күшпен тышқанды да ұстай алмайсың. Бізді жамандайтындар бізден төмен адамдар. Бізден жоғары адамдардың бізде шаруасы жоқ. Өмірде бастысы тұрақтылық. Өзіне, жұмысқа, арманға, махаббатқа. Аз сөйлеп көп тыңда, сөзбен емес, іспен дәлелде. Жүрегіңізбен жасалған барлық нәрсе өзіңізге кері қайтады. Адам қателік жіберу мүмкін. Қателікті мойындау оны сүйкімдетеді. Егер адам қателікті түзесе, бұл оны 2 есе сүйкімдетеді. Көзіңізше біреуді жамандап, сізді мақтайтын адамға сенбеңіз. Ұстаз ұқтыра алмағанды өмір ұқтырады. Бақыт сыртта емес, жүректе. Өмір бір-ақ рет беріледі. Сондықтан оны неге пайдалы қылып өткізбеске? Өткені жаман болған адамдардың болашағы жақсы болады. Бай мен кедейдің арасында бір ғана айырмашылық бар. Ол уақытты дұрыс жұмсай білуінде. Сөз кілт сияқты. Дұрыс таңдасаңыз, кез келген жүректі ашуға, кез келген ауызды жабуға болады.
Менің ұстазым өмірде жасаған қателіктерім. Біреудің қателігін көрдің бе, өзіңдікін жөнде. Бәрі өзгереді, біз де, біздің айналамыздағы адамдарда. Өзгермейтін бірақ нәрсе бар, ол ата-анамыздың махаббаты. Өмір әділетсіз. Осы ақиқатқа көнуің керек. Көп адамдар өзінің сәтсіздіктері үшін басқаларды кінәлауға дайын тұрады. Егер адам кемшілікті өзінен іздесе, талай шыңды бағындырар еді. 3 бағалы затты ешқашан қайтара алмайсың: уақыт, сөз, мүмкіндік. Сондықтан уақытты жоғалтпа, сөзді дәл уақытында айт, мүмкіндікті жіберіп алма. Ағаштың балтаға айтқаны: сенің мені шапқаныңа емес, сабыңның менен болғанына қапа боламын. Әйелдің басты қаруы көз жасы. Сені сүйген жан у болса да жұт, сені сүймеген жан бал болса да ұмыт. Сен өзіңді бақытты адам секілді көрсете біл, сонда сен шынымен де бақытты боласың. Өзіңді өзгелерден артық санама, сен де сол пенделермен бірдейсің. Егер адам қатыгез болса, оның бір себебі бар. Үйіңді қонақ келетіндей таза ұста, жүрегіңді өлім жақындағандай тазалықта сақта. Егер үнсіздікпен жауап берсе, жауап бермеді деген сөз емес. Мәңгілік еш нәрсе болмайды. Балалық шақта бақыт алдымыздан күтіп тұрғандай көрінетін. Қартайғанда оның тек өтіп кеткендігін сезінумен ғана шектеледі екенбіз. Ақшасы жоқ адам кедей емес, арманы жоқ адам кедей. Жақсылық жаса, адамнан қайтпаса, Аллахтан қайтады. Басқаларды үйретіп жүріп, біз өзіміз үйренеміз. Айырмашылық бойда емес, ойда. Жақсы мінез адамға азық та, киім де тауып береді. Еш қашанда үлкен қиыншылықтарсыз үлкен істер болмайды. Барлығы өз уақытында келеді. Асықпа, сабырлы бол. Өмір бізден ақылды. Адам күліп тумайды, туа сала күлмейді. Үйренеді күлуді, бірақ күліп өлмейді. Адам жылап туады, жатады жұрт жұбатып, және жылап өледі, өзгені де жылатып. Жылайтыны туарда жамандар бар қинайтын, жылайтыны өлерде жақсылар бар қимайтын. Түрлі адамдар түрліше күн көреді. Біреулер су, біреулер у береді. Сен өмірге келіп те үлгермейсің, біреу сені жамандап үлгереді. Өзгеріс әрқашан қорқыныш тудырады. Бірақ сенің өміріңді ешкім өзгертіп бермейді. Қорқынышқа қарамай алға жылжып, таңдау жасауың керек. Өмірдің басты заңы осы. Сыйластықтан асқан махаббат жоқ. Байлыққа иелік етіңіз, бірақ ол сізді билемесін. Егер бақытты болғыңыз келсе, адамдарға емес, мақсатыңызға тәуелді болыңыз. Ешкімге күнім түспейді деп, кеудесін керген адам қатты қателеседі. Бірақ өзгелер менсіз күнін көре алмайды деп, кердеңдеуші адам одан да бетер қате жасайды. Сіздің 70 жасыңызда достарыңыз емес, әйеліңіз күтім жасайды. Махаббатты достықтан төмен қоймаңыз. Өзінің жеке ойы, көзқарасы бар адам ғана тұлға болып есептеледі. Адам өзінің кім екендігін жалғыз қалғанда ғана айқын сезе алады. Көп өтірік айтатын адамдар шыншыл болып көрінуге тырысып бағады. Адам өмірі сіріңке қорабы тәрізді. Салмақты қарасаң күлкілі, салақ қарасаң қауіпті. Адамға өтірік айтып, сенімділікті жоғалтсаң,
ал шындықты айтып, адамды жоғалтасың. Басыңдағы бағың ұшпасын десең, қанағаттың кілтін жоғалтып алма. Бұл өмірде сен бар болғаны адам ғана шығарсың, бірақ біреулер үшін бүкіл әлемсің. Шын мәнінде өмірде ешқандай ереже жоқ. Жұмсақ бол, бірақ бағынышты болма. Қатты бол, бірақ қатыгез болма. Дұрыс жолды табу үшін бірінші адасу керек. Ұялу жақсы сезім. Ең жақсысы өзіңнен өзің ұялу. Тағдыр ақымақ емес, адамдарды бекер жолықтырмайды. Тіпті саған бүкіл әлем күмән келтірсе де, сен өзіңе сенуге тиіссің. Бірінші болып ұмыту бақыт. Бірінші болып кешіру мықтылық. Бірінші болып кешірім сұрау батылдық. Ұялғаннан қызаратын адамда қара жүрек болуы мүмкін емес. Сенікі сенен кетпейді. Байқап көруден қорықпа. Әйтпесе, қолыңнан не келетінін ешқашан байқамайсың. Құлақ екеу, тіл біреу. 2 рет тыңдап, 1 рет сөйле. Бастысы сену. Егер сенсең, барлығы жақсылыққа орындалады. Тіпті сен ойлағаннан да. Құрметті оқырман, арнаға жазылуды ұмытпаңыз. Және де пікір бөліміне өз ойыңызды жаза кетіңіз.